Университетте жастар арасында 9 малақтан ашық турнир өтті. Оған өңірдегі жоғары оқу орындарынан 7 команда қатысты. Ойыншылар сайысқа дайындықпен келген арасында спорт шеберлері де бар. Тоғызқұмалақ әлемдегі ең үздік зияткерлік ойындардың тізіміне енген. Тіпті бұл ойында қазақтың ұлақыны Абайдың өзі сүйіп ойнаған. Қолы қалт еткенде тоғызқұмалақ ойынын ойнайтын жастар үшін мына тақта таңсық дүние емес. Олай болса, Мәдина, сіз бастаушы, мен қостаушы болып ойынды бастайық. Мұндай жарыстарда қарсыластарына есе жібермейтін Азамат Қайдар 4-ші класстан бастап ұлттық ойын ойнауға әуестенген. Бүгінде халықаралық дәрежедегі спорт шебері күніне 3 сағат 9 малақ ойнап, ақыл ойын шыңдайды. Бұл ойында сабырлықты және төзімділікті талап ететін ойын. Бірнеше ходта алдын ала ойлап, комбинация құру керек, яғни әр қарсыласқа әртүрлі дайындалу керек. Барлығы стратегия былай айтқанда. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті де ұлы ақынның сүйікті ойынын дамытып әлемдік деңгейге жеткізуді көздейді. Әр жоғары оқу орнынан команда шығарып өзара мықтыны анықтады. Мысалы, мына шетелдік шахмат ойыны игра королей дейді. Ол жаңағыдай ақсүйектердің ойыны деп деңгейге көтеріп шахматты қазір әлемдік деңгейге көтеріп жүрміз. Менің ойымша мына қазақтың тоғызқұмалағында сондай әлемдік деңгейге көтеруіміз керек. Шахматтан ол интеллектуалдығы жағынан, ойшылдығы жағынан, мына комбинациялар құру жағынан адамға үлкен жаңдай білім мен біліктілік керек екен, шеберлік керек екен, барлығын есеп қисап керек екен, барлығын ашып көрсететін осы тоғызқұмалақ ойыны. Сондықтан да ол жер-жерде, ел-елде осы тоғызқұмалақ ойыны, әсіресе біздің ұлттық ойындарымыз көтеріліп, болашақта үлкен олимпиадалық ойындардың жетегіне еріп кетіп жататын болса, нұр үстіне нұр болар еді. Студенттер арасында тоғызқұмалаққа деген қызығушылық артып келеді. Биыл университет қабырғасында арнайы кабинет ашылады. Гүлия Айтуғанова, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.